Ағарып кетір әжайып бір таң. Әлем оянады таң ұйқысынан. Бүгінгі күн үшін есік ашаман. Құт болып келгейсен, бастана жақ күн. Ассалому алейкум, қадірлі замандастар. Ассалому алейкум. Құтлы диярымыздың және бір таңында сіз әзизлерменен эфир арқалы дидарласу несіп етті. Таң ерте азаннан сіз әзизлерменен тікілей эфирде дидарласу үшін бізде эфир сағатларымызға өз уақытында жетіп келуге асықтық. Дұрыс айтасыз, Бақтияр. Бастаушылық етіп көрсетуді алып баратын әр бір таң біз үшін өзгеше. Себебі ерте таңнан сан мың тамаша көлеріміз бенен тікелей эфир арқалы дидарласып, оларға кеуіл сарайымыздағы жақсы ниетлерімізді ұнам етеміз. Солай екен, бастан атырған жаңа күн жақсы табысларға, нәтижелерге толы болсын дейміз. Ерте таңнан жоғары кейпият жолдасыңыз болсын деп, студияда бастаушылар Бақтияр Жұматаев, мен Лариса Отениязова. Көрсетуіміз үшін таңланған дәслепкі қосықты нәзіріңізге ұсынамыз. Мархамат, тамаша етің. Құсылардың ішінде қарылғашты біз жақсылық нышаны деп қабыл етіп, басқа құсыларға қарағанда оларға болған мехріміз өзгеше. Қарылғашыларда инсанларды өзлеріне дос біліп,
олар жасайтығын үйлерге үя салады. Яғни қарылғаш үя салған шаңырақларға бақыт дариды деген түсінікте бар. Негізінде қарылғашлар тыншылық үкім сүрген пайызлы шаңырақларды таңлайды. Төрткіл районы Күлстан Макам Бұқаралар жиыны тұрғынлары Рустам Абдуллаев, Аммалика Абдуллаевалар шаңырағына үя салған қарылғашларды көріп, бұл шаңырақтың пайызлы һәм берекетлі екендігін сезіндік. Әлбетте шаңырақ иелерінің қалбы көзсал, қолы гүл, басқан қадемі Гүлстан екендігінің гуасы болдық. Табиатқа мехір қойып, ондағы жасыл байлықлар инсан өмірінің мазмұны екендігін терең түсінген заманласымыз, бұл табиат ынамлары біздің шаңырағымыздың пайызы һәм дараматымыз тикары деп сөз басылады. Малика апам, неке сіздің гүлдеріңізді көріп, сондай бір кеулім зауқланып атырпты, әлбетте гүл өсірген инсанның да кеулі зауқланса керек. Әр күн ертелеп, гүлдерімге салам беріп киремен, қалбым жошып, кәйфиетім яқшы болады. Мехір білен, қарап, әвел мехір білен, әрі мәсін көзден кешіріп, сон қайсына қандай ярдам керек болса, асты секілік білен, күшім еткенше пәрверіш кілемен. Әрі мәсін ярдамлашады. Ай жаным деп, мен еткен ішлерімі көріп, үзлері қавас білен, мехір білен қарашады. Мен қуантырады оның әрсе, шу ақты чолық әуладларыма, еліме, өрнек бол алғаныма шүкір етеме, Аллахыма шүкір. Осы гүлге қалай ықлас қойғансыз, һәм қанша уақыттан бері осы гүл өсірумен шұғылданасыз? Бірінші, екінші сыныптан башлап, шу мектепте өзімі сыныпханам дей гүлләрні көріп, шылан өзім бірінші, екінші сынып вақты пәрвәшіледім мен. Кейін шу кәттәген сайып гүлләрні көпәйтіріп, мехір қойып кейін мен. Леген әң әуіз алғаны шу бері төрткілер 90-ші иілләрді кейін болсақ, шыннан бияныңа өте мехір білен пәрвәрішіліп, қарап кейатырман. Шу бір 20 яқын түрләрі бап еді азы. Инді мен мақсадым құлақ аласа, ісіқаналарда ұнданам көп етіп. Ал инді мен не әттім бейді, бүгілден башлап, ісіқананы бүгілішім феврал айынан башладық. Инді құлақ аласы алдында түрлерін көпейтіреміз. Төрт күлім Гүлістан махалле бізе, махалеміз. Гүлістан махаллее лайық іш қылмақ жыма. Төрт гүл деп айтылады. Төрт көл деп айтылады, төрт гүл деп айтылған. Шы гүлләрі бүркеніп дұрышыны хақлыйма төрт күлім. Енді бұл гүллердің бір хар қайсының өзіне жараса бір қасиетлері, олардың күтімі, тәрбиесі болса керек. Әр қасын өзіне лайық тәрбиесі бар, өзіне лайық характері бар. Шыланы үректен қылған қалда, үрек, сезіші керек. Ине, мәселен, Қарашақзада да байтылады, инші гүліміз. Бұл япырақында алсаңыз сүті бар. Лекін көп су сасаңыз яқмайды. Шу суыны аз бересіз, тегі үмшатып көрсаңыз, өзі үшінде яқшы өз өреді. Өзінің япырақлары, мәнзәрі чырайлы, өзім үшінде яқшы гүл мұны. Шу егесіне қайыр бәрекет тіліп, үшінде яқшы қожалыққа бәрекет тіліп дұрадың гүл дейдіне. Мәселен, шу гүллерімізі, әммәс үшінде бір қасиетлі гүлі. Шуның үшін яқшы ниет білен өстіріп әтіміз. Малика апа, біздер естеміз, халық арасында сондай бір гәп бар. Гүл тәрбиелеп отырған иесінің кепиятына қарап өседі деген гәп бар. Бұл қаншалы хақиқатқа туры келеді? Жүде туры. Бұл гәпіңізге шүнде қосылама, жүде туры. Әтті іші бағымыз байына азық көресілі. Шулара мен еш қашан ішімде бұрар бір кәфиетсізлік болып тұрған болсам, олара білдірмей мен. Шүнде яқшы кәфиетті. Шүнде қарайма, бұл гүллерім ақы екі мәрте ене шүнде. Шүнде адат түсіне керіп қалады бұл. Ана инсанда гүлдей ашылып жүреңдеп еш қара айтмайды. Кем-кем адам шүнде яқшы кәйфиетте жүріп, шүнде яқшы кәйфиетте жүресіз екен. Хақиқатта шу гәппіңіз доғры, яқшы кәйфиет білен келіш керек, барыш керек, янында дұрыш керек. Шу әнәріміз байына гүлләп тұрды, басқа гүлләріміз бе чаруағдан. Берді айланып кеткеннен кейін ұяны айланаман, әммәсіне үзім. Шүнде яқшы кейпиетті қарашым керек, сөйлешім керек, мехір берішім керек дегенін башта қалбыма дүйіп, осын айланама.
Маликапа, енді біз негізінде сізді күлші деп естіп, сондай бір ажайып күллеріңізді суретке алу үшін келген едік. Лекін неке сіздің со ажайып бағыңыздың бар екенінде естіп атырмыз. Келін біргелікте со бағыңыздам аралып, тамаша көлерімізбен біргелікте көріп шықсақ. Yirmi, 25 yıl oldu. Bu şor yeredi. Şu 25 yıldan beri bunu kuyma, Kudaga şükür kuyumuzdan mazalı su çıktı. Şu kuyunun suyunu yuvara yuvara şorunu ketkizdim. Şorunu ketkizip bana yerler Kudaga şükür kalab oldu. Başta şu nelçeler, enarının nelçeleri olsun, encirin nelçeleri olsun kökertir almayı yürüdüm. Şu kemperim nelçelerini hep gelip dıka uğradığına da mine körtüp sıra alma da var, üzümem var, enar, encir, hem menerse bu Kudaga şükür. Mihnet ne? Keyi rahat da şunu için ait kayna hazır. Ballarım, aktıklarım yiyip içip otursa men rahatlanamam. Enar satıp almayayım ben, encir satıp almayayım ben pazardan. Üç oğlum, bir kızım, hani hazır. Beş hocalık bu kadar olup durmaz. Şu beş hocalıkların enarı, enciri özümüzden. Üzler, ballarımız, aktıklarımız bağının içinde. Üzüm pişse, üzüm yiydi. Alma pişse alma, yazgı almalarımız an var mesela. Bana. Ucu yazgı almalarımız yetişti. İzine çiğe, ya bu alça diyemiz mi mesela çiğe. Bundan an var yine bir de bir iki diyor çiğemiz an var. Kudaga şükür. İzli izine hemen ersemiz yetişiyi para verdi. Kavuntarımız pişirdi bunu yiydi. Pazardan satıp almayımız. Saat 6'da turadom basam 6'dan tap bir 7'ler geçe bir saat şurada bir kıymalda bunu bunu işlesem azangı fizer etki ondan ötedi. Şu ferzentlerimize mi şimdi Kudaga şükür. Minnetkeş, aytkanımızdan çıkmaydı. Ne desek şunu işliydiler. Tabiatka mehir berip minnet etken insan albette öz jemisin tatadı. Minnetin rahatın köre oturup, ondan zauqlanadı. Usunday insanlardan ibrat alsaq, islegen minnetlerimiz, ömirimiz mazmunına aylanadı. Байтақтымыз Нөкіс қаласында 17-18 июн күнлері санат ярмаркасы болып өтеді. Бүгін ярмарканың дәстүрлі күні, яғни ашылу мәресімі болады. Біз Ұсым Насебетпенен студиямызға Қарақалпақстан Республикасы экономикалық рауажандыру һәм қамбағалықты қысқарту министрлігі бөлім басшылығы Алымжан Өтеевті мұрат еткенбіз. Ассаламу алейкум Алымжан аға, студиямызға қош келіпсіз. Ассаламу алейкум. Бүгінгі таңыңыз сәмеге қайырлы болсын. Не санаулы сағатлардан соң республикамызда санат ярмаркасы басанады. Бұл санат ярмаркасын шөлкілместіруде мақсет нелерден ибарат? Ярмаркаға қатынасушы, іспермендерге, карханаларға қандай абзалықлар бар?
Өзіңізге белгілі, экономикамыздың тегарғы тірегі бұл санат сілеп шығару бұл есапланады. Соған байланысы Өзбекстан Республикасы министерлік кабинетінің 2021 жыл 26 жұмай күні Өзбекстан Республикасы аймағында санат ярмаркаларының шөкірін өсірі мамыт көрігі бойынша арнаулы қарар қабілетіліп, Өзбекстан Республикасының барлық олайтларында Ташкент қаласында санат ярмаркасы өткеріліп келінбекте. Жоғарыдағы үкіметіміз қаранын орлануын тәмелі мақсетінде Қаралпасын Республикасы министерлер кеңесінің сол жылы 31 май күнгі 177 саналы қарар қабілетіліп, бұл қарар декарында тиесілі әләжілер белгілеп алынды. Қарарға мұлапық министерлік кеңесі тәрепіне, министерлік кеңесі, Қаралпасын Республикасы экономикалық рауажандыру, әм қамбағалық қысқарту министерлігі тәрепінен, әм басқа тиесілі министерлігі шөкімлер тәрепінен ярмарканы Нүкіс қаласындағы Нүкіс Олимпия Ресейбі колледжінде өткерілу нәзірі тұтылмақта. Ярмарканы өткерілу тек арғы мақсеті бұл санат өнімлерін ісіліп шығаруды кеңейту, кіші бизнес субъектілерін ярмаркаға кеңінен тарту, сондай-ақ ісіліп шығарылатын өнімлерінің өзіне түсер бағасын арзалату болып есапланады. Ярмарканың және бір әһмиет тәрбиесі сонда бұл республикамыздың барлық аймақларынан, Ташкент қаласы, ойлайтылардан, Қарпасын республикасының әмін орларынан келген қарқанылар өздерінің өнімлерін электрон кооперацион порталына жайластырып, туырдан туыр шартнамалар түзу мүмкіниятына ие болады. Ярмаркада бүгін ярмарканы тек арғы жөнелісілер сыпатында табиғи минерал ресурсларды қайта әсілеу, нефт химия санаты, құрылыс материалдар санаты, электроэнергетика, электроэнергия санаты, басқа да санатларды кең түрде халқымызға таныту шарты болып есепланады. Ярмаркамызды Қарапақстан Республикасының өзінен 500-ге шамалас, Ташкент ойлайтан басқа да ойлайтларымыздан 150-ге жақын қарқанылар өздерінің өнімлерімен қатынасып, кооперацион байланыслар, алтышат шартамаларын мұзалалығы күтілмекте. Ярмарканы көтеріп құрықтығы өткеру, оның Ахмет және де көтеру мәселесінде шөкімлестірушілі тәрепінен, яғни министерлігін сам экономикалық рауажандыру, қамалық сату министерлігі тәрепінен шарт жарайтылы жаратылған. Көргізбегі қойладың өнімлердің түрлері, басқа да мысал үшін, сол жерде өнімдерді жайғастыру бойынша зал ажыратылып, жерде кабиналар орнатылған. Ол залда мысалы үшін әрбір қарқаны өзінің ісіліп шығарған өнімдерін видеороликтер алғалы таныстыру, басқа да презентациялар қылу мәселелері ісіліп шығарылған. Кейінен жерде қатынасушыларға тәмі шарайтына жаратылған медициналық қызмет көрсету, ауқаттанушы үшін буфет, сонымен бірге санат ярмаркасы жұмағында әр түрлі номинациялар бойынша қымбат бағалы сауғалар һәм дипломалар менен сыйлықтар жүйелестірілмекте. Демек, Өзбекстан Республикасы көлеміндегі барлық кәсіпкерлер бүгін ярмаркада бір-бірімен жақыннан танысады, тәжірибе алмасады. Осы жерде бір сұрау туылады. Әзір сөйлесуіміз барысында сіз электрон кооперацион порталы дедіңіз. Бұл хақында нені түсінеміз? Һәм тамашашыларға сол хақында нені түсіндіріп берсеңіз? Электрон кооперацион порталы хақында қысқаша тоқтап өтсем, бұл бойынша Өзбекстан Республикасы президентінің 2019 жылы 1 майдағы арнаулы қарар қабылдатылған. Бұл қарар бойынша Өзбекстан Республикасы экономикалық рауажандыру һәм қамбалық қысқарту министрлігі тарапынан бұл портал ісіліп шығарылған. Бұл порталдың тек арғы мақсеті қарханалар тарапынан ісіліп шығарылған өнімлерін бері жайғастырады. Түрі бойынша, саны бойынша, сапасы бойынша бағасы жайғастырылады. Бері жайғастырылған ақта бұлар өзілерінің өнімлерін бейпіл реклама ету мүмкіниятына ие болады. Нәтижеде бұлар өзінің өнімлеріне қаридарлар, шеріклер табу мүмкіниеті жаратылады. Сонымен бірге бұл өнімлер мүмкіниеті жаратылғаннан кейін әмі қарқаналар өзімен бірге байланысып транспорт қаражетлерінің алдын алу мүмкіниеті келіп шығады. Транспорт қаражетлерінің алдын алғаннан кейін бұл өнімнің өзіне түсер бағасының арзанлауына алып келеді. Бір сөзбен айтқанда бұл сіпермелерімізге, қарқаларымызға қолайлы, әмі тәрбиелеріне қолайлы жаратылған мүмкіниет есепланады. Рахмет. Бүгінгі ярмаркада белгіленген номинациялар қандай? Сұлар ақында айтып өтсеңіз. Бүгінгі ярмаркамызда аймақлық санат ярмаркасында белсенді қатынасқан район,
ярмаркада ең жақсы қарқана тарапынан ең жақсы жайластырылған павильон шартнама ярмаркада қарқаналар тарапынан сатып алу сату мәселесін сатып алу шартнамаларын ең көп мысалы қарқана сонымен бірге жергілікті дәстүріне муафық ең жақсы жойбар иесі деген номинациялар қойылған. Номинациялар бойынша жарымқының жұмағында сыйлықлау жерлестірілген. Рахмет. Алмаға енді бүгінгі күнде республикамызда қанша санат қарқаналары харекет етпекте. Оларда ісілеп шығарған өнімлердің бәсекеге шыдамлығы қай дәрежеде? Яғни дүния базарларына алып шығу мәселелері хақында да сөз етсеңіз. Бүгінгі күнде Қарақалпақ Қазақстан Республикасында 3000-ден зияты санат қарқаналары харекет етіп, соның ішінде 32-сі ірі қарқаналарды құрайды. Бұл қарқаналар тарапынан осы жылдың 5 айлығы дауамында осы көрсеткіші 108.1%, қалыпты тұтыну тауарларын ісілеп шығару 101.18% құрады. Соны осы жыл және де айтып кететін мәселеміз, осы жылдың бірінші жарым жылдығы дауамында аймақтық жалпы өнімді ісілеп шығаруды 9.3 триллион сумға жеткеру. Яғни өсімпатын 105-8%. Соның ішінде санат өнімін ісілеп шығаруды 109-5%. Халық тұтыну тауарларын ісілеп шығаруды 108-5% жеткеру жерлестірілмекте. Және айтатын мәселеміз бұл жерде санатта жергілікті министрлік кабинетінің үкіметіміз қарарлары қабылдылығы бұл бойынша жергілікті дәстүрі бойынша өткен жылда мысалы үшін 2020 жылда 27 қарқанамыз тарапынан мына өзімізде импорт орнынан импорт қысқартуда, экспортты ішкі һәм сыртқы базарда экспортты көбейту мақсатында 27 қарқана тарапынан 310 миллиард сомлық. Биылғы 21 жылда 57 қарқанамыз тарапынан 327 миллиард сомлық өнімдер ісілеп шығару жерлестірілмекте. Мысалы үшін Әмудария районында парфрам шиша бұйымдарын ісілеп шығару, автомобиль майын қайта ісілеу, Қарайзүлік районында ЛДСП ДСП ісілеп шығару, Мойнақ районында балық консерві ісілеп шығару, сондай ақ Нөкіс қаласында Нөкіс медтек қарқанасында медицинада қолданатын шприцтер, инфузион системалар ісілеп шығару жолға қойылмақта. Бұл өз кезегінде сырттан алып келетін импорттың орнын азайту, қысқарту һәм дүния базарында экспортпа өнімдер дейміз, солардың көбеюіне мүмкіндік жаратылады. Рахмет, Қалымжан аға. Халқымызды бізді қызықтырған сұраулар жүрді көп, леген көрсетуіміздің уақыты шекленген. Көрсетуден соң және сәуетімізді дауым етеміз деген үміттеміз. Енді бізді ерте таңына тамаша болып отырған тамаша көлерімізге бір жақсы тілекіңіз болса, мархамат. Енді әмеге таңыз қайырлы болсын. Бүгінгі Нөкіс қаласындағы Нөкіс олимпиадасы колледжінде шөкілместіріп атқан санат ярмаркасында қарқаналарымызды, ісбілмелерімізді, сондай қораларымызды белсене қатынасуға шақырып қаламын. Рахмет, Алымжан аға. Қымбатлы уақытыңызды ажыратып, көрсетуімізге қатынасқаныңыз үшін төрөтушілік жамаатымыз атынан өз минеттаршылығымызды білдіреміз. Бүгінгі істеріңізде әуметияр болсын. Сау бол. Әзіздер, көрсетуімізді давам етеміз. Дүнияның көп қана халқылар сияқты Қарақалпақ халқының да тарихы ерте дәуірлерге барып та қалады. Яғни жазба һәм ауызша деректер дикарында халқымыздың жасау шараяты, тұрмыс тәрізі, баспанасы хақында көплеген мәліметтерге ие боламыз. Демек, милли мирасымыз болған қару үй хақында таярланған сюжетті назарыңызға ұсынамыз. Түркия қауымдар қатарында Қарақалпақ халқының да қара үйлері болғанлығын тарихи мәліметтер тасдиқлайды. Әрбір халықтың қара үйі бір-біріне өзгешеленіп тұрған. Халқымыздың милли өзіне тән әйемгі һәм тикарғы баспанасы болған қара үй біздің өтміш мирасымыз болып есапланады. Қарақалпақлар бұл милли баспанасын ақ отау деп те атаған. Қара үйді соғу һәмменің де қолынан келе бермейді. Бұл өнер иелерін үйші деп атаған. Қара үйдің сүйегі біткеннен соң оның дәскелерін таярлау үй бекесінің вазипасы болып, үйді барлық бау шуы менен толықтырып безеу үшін әдеуір уақыт сарпланған. Себебі бұл безеу бұйымларының барлығы қол менен сіленеді, яғни өрмекте тоқылып, ішкі сыртқа безеулер болып бөлінеді.
Қарақалпақ халқының мүлі қадыриятларының бірі болған қар үйдің ішкі һәм сыртқы безеклерін тоқып адырман. Мен бұл істе өзімнің бір бар шеберлігімді, сабырлығымды, шыдамлығымды талап ететін жұмыс болғанлығы себепті соны бір істеп отырғаныма жүдеем қуанышлымын. Қар үйдің ішкі безеклеріне келетін болсақ, бірінші қар үй тігіліп болғаннан кейін іш жағынан ақ басқұр тұтылады. Бұл ақ басқұрдың нағысы ішке қарап тұру керек. Ақ басқұрдағы нағыслар екі ұсылда тұтылады. Терме, аралас ұсылда тоқылып барылады ақ басқұр. Бұл ақ басқұрдың нағысларын тоқылда реңілі жіплерден, олардың нағысларын тұрмыстан, хайуанатлардың мүшелерінен алып тоқылып, іште қарап отырған апта бұл нағыслар адамларға бір сондай зауық бағышылап тұратығын болуы керек. Бұлдан соң, ақ басқұрдан соң қызыл басқұрды тұтылады. Бұл қызыл басқұрдың тек қана бір ғана ұсылда, терме ұсылда тоқып барамыз. Бұның да нағыслары реңілі сабақлардан, қоңыр қызыл, ашық қызыл, жасыл, қара, қоңыр реңілі сабақлардан тоқылуы керек. Бұның да нағыслары әр түрлі болып, тырнақша нағыслар, сұлама нағыс, мүйіз нағыслар. Бұны өзінің әрбір тоқып атырып, бұл сондай дәрежеде сұлу шығу үшін бар ынтаңды, күшіңді жұмсап тоқисаң. Бұнан соң қар үйдің ішкі безеклеріне және кез тартып байланып тұру үшін қызыл құр, кішкене, жіңішке, бұлардың ені ұзынлығы ұсы қар үйдің өзлерінің формаларын дүзілісіне қарап өзгеріп бара береді. Қар үйлердің 6 қанатлы қар үй, 8 қанатлы қар үй, 12 қанатлы қар үйлер болады. Бұлардың ұсы әр бір қанатлары көбейіп барған сайын біздердің тоқып атырған ақ басқұр, қызыл басқұр, жаңа қызыл құр, аралас құрларымыздың өлшемлері өзгеріп бара береді. Қар үйдің сыртқы безегіне келетін болсақ, ақ құр, ақ құрдың со ақ басқұрдан ені кішірек размерде тоқылып барылады. Бұл да осы біздердің шыдамлылықты талап етіп, жүдеем жақсы сұлу нағысыларменен безеліп тоқылып барылады. Бұл аталған құрларды біздер тоқуда жүдеем бекем етіп тоқып, оларды бір реңлеріне қарап, жүдеем сұлу шығатын етіп тоқып баруымыз керек. Бұны бекем етіп тоқуымыздың себебі осы тігіліп отырған қар үйіміздің бір самал, дауыр, табиаттан келетін апатшылықлардан ұстап тұрып, оларды жүдеем тартып, беккемлеп тұру үшін біздерде оны беккем етіп тоқимыз. Қарақалпақтардың қара үйінің барлық дәскелері, яғни баулары, оны безеп тұруменен бірге дұрыс орналасуында, беккем тұруында да үлкен ахметке ие. Барлық бұйымлары өз орнына қойылып, жақсы жайғастырылып тігілген отаудың ішіне кірген әр бір адамда айрықша бір сезім пайда болып, әжайып көз салық дүниесінен өзгеше тәсір қалдырады. Біздер енді бұрыннан жасылығымыздан басылап бұны тоқып келемізді. Енді қазіргі біздің жасыларымыз, келешегіміз болған әулетлерімізге бұл үсті үйретемен, ұсыларға да бір өзім шәкіртлерді көбірек таярлайман деген ниетпенен әтараптан 10 қызды оқытып, 2 ай дауамында бұларды таярлап шығарып, олардан үйретіп қойдым, сертификат тапсырылды уақытында. Олар да өз алдына міне өнерменшілікке ағза болып, жұмыс істеп басылады. Әсіресе өзім жасап отырған шаңырағымда қызларым, ақлықларым, келінлерім, бұлар да мен осы өнерден әмме уақытта өнерлінің қолы гүл деп атаға бекарға айтпаған, мен осы бір нәпақаға шығып демалып отырған болсам да, өзім халыққа осы мүлі қадыриятлардың тікленуіне өз үлесімді қосайын деп осы жұмысларды істеп жатырмыз. Бұл ақлықларымын, бұны мен өзім қандай нағысты тоқып отырған болсам, ақ басқұр, қызыл басқұр, ақ құр, бұлардың әмесін ақлығын
да үйреніп, бәрін жақсы тоқылды, менгеріп кетті. Келінлерім, бұлар да осы нәрсеге қызығып, әмесі үй ішіменін тоқып атырмыз. Келешекте осы мүлі қадыретлар тіхлеп, әмі оны беккемілеуде, өз үлесімді еледе қосаман, қызларды көплеп, жұмысыз отырған, әтіраптағы жас әуләділарға үйретіп, бұны кеңінен ен жайдыраман деген ниетпенен еледе жұмысымды давам етемін. Жасауға қолайлы, бұзып түгуге аңсат, көтергенде жеңіл, сондай қыста жылы, жазда салқын бұндай үйлерге қарап, біздің халқымыздың тұрмыста һәм мен нәрсеге ітібарменен қарап, өзлеріне қолайлы шарайтларды жаратып алған ұшқыр ой қиял иелері екеніне тәсен қаламыз. Бір сөзбенен айтқанда, қара үй халқымыздың ата-бабалардан бізге келіп жеткен бейбаха мирасы болып, ол хаққында қанша сөз етсек те арзиды. Бүгін күні аял қыздарымыздың тұрмыс шарайатын жақсылау, оларды қолап қуатылау сондаяқ жұмыссыз аял қыздарымыздың өздерін-өздері бант ету үшін бір қанша мүмкіндіктер жаратылып келмекте. Яғни барлық аймақларда әрекет етіп тұрған аял қыздар масағат кеңесіне мұражат еткен замаласларымыздың машқалалары үйреніліп шығылып, оларға әмели жәрдемлер көрсетілмекте. Халқымыз арасында камбағалықты жоқ етудің ең басылы құралы жұмыссызлықты сапластыру. Яғни өнері бар адамлардың өз өнері менен қалқа қызмет етуі менен бірге ауыл аймақтағы тұрғынларды да жұмыс пенен тәмейлеуі ұнамлы тәсірін тегізеді. Бүгінгі күні хайылғызлар дәптеріне кіргізілген заманласыларымыз өзлері қызыққан өнер түрлеріменен шұғылану үшін оқу курсларында оқып тәлім алып, сол алған білімі нәтижесінде жеке іспілермелігін жолға қоймақта. Төрткіл районы тұрғыны Гүләндам Құдайбергенова елімізде хайыл қызларымызға жаратылған ымканетлардан пайдаланып, өз шаңырағының дараматын арттыруға, сондай ақ қол өнері арқалы халыққа қызмет көрсетіп, олардың алғысына миясар болмақта. Әсасан мен көрпә тікемен, гүл көп тікемен, гүл көп тікемінен кейін шо клиентлер балаларын үйлендіргенде той, сүннет той, бешік той әптінетбек кетеділер. Бүртмаланы тойлара, яқшы гүлләрі тікеп отырдымыз. Бір көрпә Ортача есепте 8 саат вақтым алады. Ортача да 8 саат вақтым алады. Кичкене көрпе болса 5 саат, 6 саатта тикип болама. Гүл қойып тиккенім себебі чырайлы чыкады. Доғры жолдан гүл қойып тиккен чырайлы чыкады деп гүл қойып тикемен да. Кызыма үргетіп отырыпман. Шу шагирттерім үргені бүтті азырча. Енді шагирттерін көбейтіш ниетіміз бар. Көбейіп Құда қаласа ішіміз жүрісіп кетсе, бүртмалар көп болса шагирттерге үргетемін деп ниет етіп қойыпман. Әуелен бар президентімізге рахмет. Bizərə şündi imtiyazlı kreditlərini bərib, bizən işlərimizi yola qoyub bərdilər. Qala versə, məxəlləmiz reisinə, reis orunbasarı Kətdə Rəhmət köpü görüb, bizən işlərimizi yola qoyuşunda bizə bilən dəyini görüb, həm mənələrimizi işləb nətib bərdilər. Şünki azırıq yaşlarımız aşı hünər ürgənsələ, hünərli adam bir çıxıcan xor bulmuydu. Yətdən bir turmuşa çıxqanda, nətgəndə bir yaxşı buladı hünər ürgəngən. Qaysı kəsbi, qəsbi buluşundan qatdi nəzər, qoşumca hünər Heç qaçan nümə bərməydi, xalaqıt bərməydi. Өнерлінің қолы алтын. Әлбетте, бұндай қол өнерінің көзалық дүниясын жаратуына ғуа бола отырып, бұл даналық пікірдің бекарға айтылмағанлығын аңлаймыз. Он бармағы қойылған хайылқызларымыздың ұқлас, құнтпенен ісілеген минетлері Өзбекстанның көплеген уәлаятларынан қаридарлар келіп, бұйыртпа беруіне текар болмақта. Төрткүлі заманласымыз Саламат Орынбаева шаңырақ іспілерменлігін жолға қойып, өзіндегі өнер сырларын шаңырақ ағзаларына да үйретіп, табыс терегін жарату менен бірге халыққа сапалы қызмет көрсетуді мақсат еткен. Түкеушілікіне көп ақтан бәкі ішілеміз, лекен сертификат арқалы кредит алып, ген айтырдек, іш саны көп айтырдек. Беш аялы кіші боп ішілеміз. Шы азырғы замана вейнамынды Күржова нәләні көйіп тікіп тұрпымыз азыр. Самарканттан, Бұхарадан, Ташкенттен бұйыртмала түшіп тұрп, тікеп, еткәзіп бәріп тұрпымыз харидарларымыза. Халап,
Шун өзләре бұйыртма бәрді тұрттылар, шуңа қарап бізе тәрлап бәрді тұрттымыз. Сфетіні хал еді харидарларым. Ақырға, азырғы заманәві фасолада тікіп тұрттымыз. Ине балышла ба, чырайлы, нақышлы. Шун әрсәләні қойып, әмін әрсәні заманәві етіп ішіліп тұрттымыз. Пақта сейхіміз ба өзәрімізді. Бізе әмін әрсәге балыш, теке, көрпече, әмін әрсәні пақта білен ішілейміз. Синтифон ішілетмейміз. Өзәрімізді пақта сейх ба. Шу пақтадан файдаланып, шунда тикип турбуз. Буйрутмаланы шунда тикебиз. Пахта болгондон кийин эми биз эле башка вилоятлардан келип турган үчүн чыгарып, маселен Самаркандтын өзүндө синтифона тикилет экен. Бизде да пахта болгондон кийин буйрутма көп болуп турду, окшойт деп ойлойм мен өзүм. Маселен көрпөлөрүбүзгө пахта салынса, кышта ысы болады, һәм еңил. Язда салкын болады. Шу кызлар һәммәбез бергеликте интернетлерден аламыз, азыркы заманауи модаларны излейбез. Шундай атып турып балышлана, мәсәлән, һеч кимдә юк нәрсәгә хәрәкәт итеп, интернетлерден алып, гүннән-гүнәш таза модаларны чыгарып, шундай атып таза нәрсәләрне куябыз, мәсәлән, күп казы балышлана, мәсәлән, дым чырайларына гүннән-гүнә чыгарып ятырбыз. Тәкәләнәм үзгәртердек, мәсәлән, һеч кимдә юк атып тикеп турбыз безе. Бәлким шуның өчен һәм модасына карап, мо адамма нәмиз күп дә безне буйыртмабыз. Худа халаса моннан һәм кеңәйтерш нәмиз бу. Бүгенге көне һәр бер инсаннан заман менен теңде кадем атып, елімізде жаратылған имканиятлардан толық пайдалану арқалы абадан тұрмысымызды жаратуды талап етеді. Яғни бұл имканиятлар негізі бұқараларымыздың өзін-өзі бәнт етуі, тұрмыс шарайатын жақсылауы һәм шаңырақ тараматын арттыруына текар болады. Лариса, хадимей көрсетуімізге ажыратылған уақытта ожумағына жетіп атырпты. Оны біздерге режиссерымыз хабарламақта уақыттың сымырап өтуін қаран. Әлбетте, Бақтияр, уақытты бекарға, жүрек тұлпарға мегзетпеген. Өтіп баратырған алтыннан қымбат уақыт бізді ертеңгі күнге, келешегімізге қарай шетелемекте. Солай екен, бүгінгі игілікті істеріміз, мақсатты әрекеттеріміз ертеңгі күніміздің мазмұнын жаратады. Демек, ертеңгі күн үшін бүгін, келешек үшін болса, һәр күні ұлы мақсатлар жолында әрекет етіп жасайық. Сау-саламат болыңдар. Аман болыңдар, достар.